Hello, my dear students. Today we're going to talk about future continuous and future perfect. Құрметті достар, бүгінгі шақтар future continuous пен future perfect. Ең алдымен бастамас бұрын мына нәрсені еске сақтауымыз керек. Келешекте белгілі бір нәрсе болады, белгілі бір әрекет орындалады. Бірақ біз сол әрекет туралы айтқан кезде, ол әрекет аяқталып қояды ма? Келешекте әлі аяқталмаған болады ма? Future continuous пен future perfect-ті ажыратуда осыны білу маңызды. Future continuous дегеніміз келер шақта әлі аяқталып болмайтын әрекет туралы айтылғанда қолданылатын шақ. Мынандай ситуацияны, жағдайды елестетейік. Адамдар кинотеатрдың залына кіруге кезекте тұр. Фильм 5 минуттан кейін басталады. Демек 10 минуттан кейін, 15 минуттан кейін адамдар әлі фильм көріп жатады. Солай ғой. Оны біз былай деп айталамыз. They will be watching the movie. Олар фильм көріп жатады. Фильм осыдан 2 сағаттан кейін аяқталады. Демек 2 сағаттан соң олар фильмді көріп қойған болады. Фильмді аяқтап қойған болады. Оны былай деп айтамыз. 2 hours from now, the movie will have finished. People will have watched the movie. Яғни, 2 сағаттан кейін фильм аяқталып қойған болады. Адамдар оны көріп қойған болады. Байқаған болсаңыздар, достар, future continuous-та біз әлі аяқталмаған нәрсені айттық, will be watching, көріп жатқан болады. Ал future perfect қолданған кезде аяқталып қоятын әрекетті айттық. 2 сағаттан кейін фильм аяқталып қояды. Құрылымына қарайтын болсақ, future continuous-та алдымен to be етістігі келер шақта келеді, will be болып, содан соң әрекет етістік ing жалғауымен келеді. Will be watching. Ал future perfect-те сөйлем жасайтын кезімізде біз will, келер шақтың көмекші етістігі. Содан соң perfect, яғни have done құрылымын пайдаланамыз. Бұл жерде ескертетін жағдай, have сөзі үшінші шақ жекеше түрде he, she, it болған кезде has-ға өзгермейді. Өйткені бұл жерде біз will-дің басты сөз, негізгі сөз екенін ескеруіміз керек. Болымсыз сөйлем future continuous-та will not be doing, немесе won't be doing түрінде келеді. Ал сұраулы сөйлемде will алға шығады, сонан соң бастауыш, сонан соң be плюс етістік ing жалғауымен. Ал future perfect-ке келер болсақ, ол жерде will not have done, немесе won't have done түрінде келеді. Ал сұраулы сөйлемде will алға шығады, содан соң бастауыш және have done. Will you have watched the movie? Достар, мағынасы шақтардың түсінікті болды деп үміттенемін. Төменде қосымша контекстілер, қосымша жағдайлар және қосымша жаттығулар берілген, соларды орындау арқылы екеуін жақсы ажырата білуді үйреніңіздер. Сәттілік тілеймін. See you in the next lesson. Bye-bye.